Қызылмай қазақстандық, яғни отандық табиғи өнім оңтүстік Қазақстан облысы Есік қаласында өндіріледі. Бұл қызылмайдың құрамында 7 түрлі қасиетті шөп бар. Оларды атап айтатын болсам, жаңағы шайқурай, қалақай жапырақтары, қызылмия, итмұрын жемістері, жатаған шебір шөбі, сермене жапырақтары және шырғанақ майы. Бұл қасиетті шөптер көптеген ауруларға ем. Солардың бірін айта кететін болсам, тамақ ауырған кезде ангина, танзилит, ларингит, фарингит кезінде де, немесе жөтел кезінде де 1 жастан немесе 3 жастан асқан балаларға педиатрлардың өздері осы қызылмайды ұсынып жатады беруді, қолдануды. Одан бөлек қызылмай жаңағы гинекологиялық ауруларда жақсы ем көмектеседі. Бұл қызылмайдың май түрі болса, суппозиторий түрлері де бар. Ол қабынуға қарсы, эрозияға қарсы неше түрлісі бар. Олар бөлек көрсететін боламын сіздерге. Бұл қызылмайдың тағы да бір қасиеттері урологиялық ауруларда жақсы көмектеседі. Сонымен қатар асқазан, ішек ауруларында, ойық жараларда осы қызылмайды ішіп қолданып жатқан адамдар, яғни науқастарымызда бар, қолданып пайдасын көріп жатқан. Одан бөлек тері ауруларында, яғни тері күйген кезде, немесе мұрынның ішіне жара шыққан кезде осы қызылмай жақсаңыз дер кезінде кетеді. Сонымен қатар аузыңызда стоматит сізді мазалайтын болса, бұл қызылмай таптырмас ем деп айтсақ та болады. Қызылмайды жиі қолдансаңыз стоматитке 1-2-3 күнде осы стоматиттен құтыласыз. Ал сіз қызылмайды қандай ауруда, қандай жағдайда қолданғаныңыз жайлы комментарияға жазып өтіңіздер.